қыздардың еркелігі бар, жігіттердің қалай айтсам болады, жаңа жігіттер өздеріңіз ұятты болып отырған жоқсыздар ғой, барлығы жақсы ғой. Тура осы оймен қаласыздар, ештеңке үйренбейміз, барлығы керемет, болашақта нағыз мамандарды шақырам деген ойда қалдыңыздар. Иә, қалам, бірақ та былай айтайыншы, жалпы енді жарайды, біз алмазная корона не екенін білмеген үшін еркек емес болып қалдық, бірақ та кейбір қыздарға сұрақ қойғым келеді, жалпы намыс деген не? Оны да білмейтін кейде қыздар бар, ол да сонда қызға лайық. Ұрысқың келіп тұр ау деймін, Ербек. Ұрысқың келіп тұрған жоқ, жалпы сол сондай сияқты сұрақ қой негізінде. Алдағы уақытта жауабын алатын боласың, аусамға. Венера ханым, жаңа негізі алмазная корона деді ғой, онлар сен негізі насадка екенін білемін да, жалпы бірақ алмазная корона екенін білмеймін да, негізі әкем өзім строитель болғаннан кейін көп нәрсені көргем көзіммен, бірақ білем. Үйге барып бұрып сөздесін ау деймін. Частный домдарда негізі бірге көтергеміз көп нәрсені. Венера ханым, жаңа намыс деген не деп отыр? Намыс деген сен еркек білетін нәрсені мына жерде қыз біліп отқанда сенің ол оянатын нәрсең ол сенде жоқ. Бағанадан біз жерде орыс, біз намыссыз қалдық қой, жатоқ қандай пайда, Венера ханым? Өткені қазір шұғыла әп-әдемі сүп-сүйкімді неп-нежный образбен шығады, и сол кезде уже пайдасы болады да шұғылаға. Иә, бұйырса құрметті көрермен, эфир барысында шұғыланың өзгерістерін бірге көретін боламыз. Ал қазір ортаға екі ғашығымызды шақырғым келіп отыр. Анна мен Батыр, келе қойыңыз. Қалдарыңыз қалай? Күшті. Сіздерді көргенімізге қуаныштымыз. Не жаңалық болып жатыр, Анна? Жаңалық. Алдыңғы эфирде жігіт 10 рет өзгертті ойын. Қандай ойда қалдыңыздар? Жоқ, мен оны мені жақсы көретін білем. Сыртта шыққаннан кейін де айта алмаған үшін кешір деп кешірім сұрады. Себебі үміткерім алдында маған ыңғайлы емес, ыңғайлы болған жоқ деді. Ал үміткер күту, үміткермен кездесуге бару ыңғайлы болды ма, Батыр? Жоқ, конечно, ыңғайлы болған жоқ оның бәрі. Енді үміткер бола тұрғаннан кейін енді құрметпен былайша айтқанда для галочки деп кездестім негізі. Өкінішті. Өкінішті, сол. Өте өкінішті. Сол негізі кеше кездесу болды, кеше кездесуде мен Аннаға сол алдыңғы эфирда болған жағдай үшін тағы да кешірім сұрап, сол күні кеше яғни тағы да түсіндім, то что мен Аннаны ұнатпаймын, яғни шынайы сезім бар екен кеше түсіндім тағы да. Ал кешегі күні қандай күн болды? Не істедіңіздер? Соны түсіну үшін деген ғой? Кеше біз эфирдан кейін шыққаннан кейін бірге қайтып, бірге тамақтанып, сол кезде өзіміз жекеше қалып сөйлескенбіз, сол кезде мен түсіндім, сол то, что мен ұнатпаймын бұл қызды, Аннаны, яғни шынайы жақсы көретінімді кеше тағы да түсіндім. Кеше қандай ерекше күн болыпты, естен кетпес, сол кезде ғана сезіндім, нақты сезімімді, жақсы көретінімді Аннаны дейді. Сол кештің видеосын бірге көріп алсақ, экранға назар аударыңыз. Наши чувства — это самое опасное гетто. И мы с тобой как курильщик, да и сигарета. Опять метели, нам бы, знаешь, дотянуть до мая. Ты для меня горишь, я для тебя умираю. Что было далее, мы раздербанили все наши нервы, будто мини-бар в отеле где-нибудь в Анталии. На твоей талии мои мозоли, но счастье не разбрызгаешь, увы, аэрозолем. Я хочу тишину с твоим голосом. Я хочу темноту с твоим запахом. Я хочу, чтоб ты мой простые руки брось, но все непросто. Где твоя любовь? Там мои мечты. Ведь у нас все так непросто, так непросто. Ты меня спасай и не уходи. Ведь у нас все так непросто, так непросто. Ты прочитаешь это сообщение и не поймешь в нем ничего. И буду снова звонить, и снова писать тебе. И я все понимаю, что без тебя мне не прожить одного и дня, чтобы понять и обрести любовь. Әдемі видео шығыпты. Бұл бейне баян секілді болды ма? Кино үзіндісі ме? Жоқ, біздің өміріміздің үзінді деп айтсам болады. Нау, сіздердің күнделікті дейміз бе, маршруттарыңызға секілді ғой, ұқсайтыны. Аялдама, қоғамдық көлік, жүріп жүрген жолдарыңыз. Осы махаббат хикаясы қашан басталып еді, Анна? Өзің айтып берсең, Анна. Венера ханым басынан айтсам ба деп отырмын. Әрине. Басында, по идее, батыр кірген кезде, осында менің көзім түскен болатын. Бірақ мен енді батырға қалжың ретінде бүйтіп тиісіп жүретін ошақта. Сосын бір кезде землетрясение болғанда, жер сілкінісі болған кезде мен қалада кете алмай қалған уақытым болды. Мен барлық қатысушыларға жаздым, көбісі маған көмек бере алмағандықтан кейін енді білмеймін, батырға жаздым. Сол кезде батыр маған көбісі енді жоқ, менде жоқ дейді, көмектесе алмаймын деп жіберді, ал батыр болса қазір решу деген, қазір шешуге тырысам деп, жоқ емес, тырысам деп. Жер сілкінісінде қандай көмек сұраған еді? Жоқ, үйге қайта алмай қойдым да, мен өзіме такси шақыра алмадым, және де кететін тыйым болмады мен. Сол кезде мен қатысушыларға жаздым, сөйтіп ешкім қазір жоқ болып тұр дегендей болды, и өздері паникада бәрі жүрді. Содан кейін білмеймін, батырға жаздым, осылай-осылай ренжімеш, көмектесе аласың ба дегендей. Сосын батыр айтты, қаз көрейін, я көмектесем дегендей, артқа шегім бетті. Маған сол жағынады батырдың проблеманы қашпай оның шешуге тырысады. Содан кейін біз әрен дегенде маған такси тауып, мен үйге дейін қайттым. Сол кезде хабарласып қалымды сұрады, себебі мен далада қалып қойған болатынмын. Жаурап содан сұрады, жаурап қалдым ба, кірдім ба деп. Мен айттым, я деп. Сол жақта біз телефонмен сөйлесіп, сол кезде мен батырға өзім айтқам. Венера ханым, мен сұрағым барып қойып кетсем болам батырға? Міндетті түрде қоясың ғой, Анна сөзін аяқтап болсыншы, өтініш. Сол кезде мен батырға өзім айтқам, шынымды айтсам, сен маған ұнайсың дегенде айтқам. Батыр бірақ ешенге жауап бере алмады, себебі енді қыз баласынан ондай есту мен ойымша ұлдарға біртүрлі болатын еді. Бірақ мен всегда өзімнің мына жақта смелость. Демек, алғашқы сезім білдіру сенің тарапынан болды? Барлық нәрсені мен өзім істедім деп айтсам болады. Себебі мен ұнатсам адамды, мен ешқашан көкірегімді көтеріп мен қызбын ғой деген менде не жоқ. Мен әрқашан шынайы сезімім болса, мен ешқашан... Ал оған батыр, сенің көзқарасың қалай болды? Негізі осы күнге дейін қыздың тарапынан алғашқы қадамдарды көрген кезде қандай әсерде болдың? Маған сол Аннаның осы қасиетін ады, яғни ішіндегі бар сезімін қалай бар сол айталғаны. Себебі енді кейбір ара қатынастарда болады ғой, мысалы қарым қатынастарда гордость жібермейді, жаңа көкірек жібермейді, ол қыз ғой немесе ол ұл ғой деп бірін-бірінен алшақтай бастайды. Ал Аннада ондай қасиетті көрген жоқпын, яғни Анна маған өзінің сезімін ашық түрде айтты деп. Демек, ер азамат ретінде саған қыздың тарапынан алғашқы қадамды көру, сезіну қалыпты жағдай, негізі әркімге арғалай ғой, бірақ мен үшін қалыпты жағдай деп айта алмас едім. Бірақ мен сол моментте мен вообще ондай не ожидал, сол момент естіген кезде мен бір тамағым тас тұрып қалғандай болды. Сондай бір период болып қалды да сол кезде. Себебі енді кемеңгер бар ғой бізде, қыздың тарапынан алғашқы қадамды мүлдем құптамаймын, маған ұнамайды, менің сезімімді қыз ұялату керек деп, барынша менде бір қызығушылық пайда болу керек деп айтады. Мен өзім біртүрлі болып қалам, негізі жаңағыдай маған қыз ұнатам десе, мен өзі шамалы артқа қарай шегініп қалам өз басым. Мен ойлаймын, что жігіттер өзі добиваться ету керек қыздарға деп. Но бірақ білмеймін, бұл жерде екеуі бір-бірін шынайы ұнатып отқан секілді. Ал батыр, сені керісінше осы Аннаның қадамы баурап алды ма? Баурап алды. Мен негізі басында Аннаны былай көрермен ретінде қарап жүргенмін, негізі былай сырттай. Бірақ іштей ойлайтынмын, егер осы қызға үміткер болып келсем, вообще қабылдай ма, қабылдамай ма деп іштей ой болған, сондай бір смелость болмады өзімде негізі. Іштей ой қалып қалды да, және де осы баға келген кезде сол үстіндегі ойымды Анна наоборот істеп тастады. Демек, ұнату сезімдері сыртта басталған ба еді? Не то, что ұнату, Венера ханым, ал қызық, жеке қызық болды да маған, осы қызбен былай танысып көрсем қалай болады жалпы болашақта. И сондай ойлар болды, и менде бірақ өзімде смелость болған жоқ. Ал кезінде Нұрсұлтан туған күніне барған ба еді Анна? Барған. Венера ханым, ең қызығы Анна мен Батырдың кездесуі осы бағдарламада емес қой, алғашқы кездесулері болғаны. Нұрсұлтанның інісінің туған күнде болған еді, бірақ ол кезде Батырдың көзі өзге қызға түскен еді. Неге бірден Аннаны байқамады деген сұрақ менде, барлығы жарнамадан кейін. Ортада Батыр мен Анна өздерінің махаббат хикаялары қашан бастамасын алды деген сұрақтарға жауап беріп отыр. Ал Анна неге? Сол туған күнде бірден көз саған түспеді деген сұрақ? Кеше ол маған ол сұраққа жауап берді. Талап еттің ба сол жауапты? Жоқ, өзі айтып қалды. Не деп айтты? Или өзін айтып қалған жоқсың ба? Өзі айтып қалды. Мен сені сырттай көргенде андай өзінше андай мен сенбейтін вип-казашка деп айттым. Мен айттым, өлеме ондай емес қой. Айтады сырттай, сен солай көрінесің дейді, адамдарды андай өзінше болып кетш деп көрінеді екенсің дейді. Бойынан тәкаппарлықты байқадым дейді. Бірақ мен айтам да, көбісі сөйтіп айтады да, мен сырттай көргенде сен өзінше сияқтысың дейді, бірақ айтады сен мен бүйтіп сөйлескенде сен осындай қарапайым екенімді мен білген жоқпын дейді. Неге, мына жерде неге қыздар вообще үндемей отырып, Аннан бірінші сезімін білдіріп отыр да? Жазира, айта кетейінші, неге... Жоқ, мына жақта неге қыздар ешқайсысын үндемей отырсына, ешқайсында бірде-бір реакция болуатқан жоқ. Мына жақта 10 қыз ба, 10 қыздың ешқайсында вообще реакция болуатқан жоқ. Как будто күнде өздерің бірінші сезім білдіріп отқан. Будто айтып алайын, потом айтасың, хорошо? Рахмет. Жоқ, енді микрофонға жалғасып отырыңдар, мен айтып алайын, потом айтасың. Жоқ, неге біреуің, неге Анна, неге олай деп айтпай жатырсыңдар? Мына жақта бірінші алдында да ақылмен жүрген кезде Анна өзі бірінші сезімін білдірген болатын. Бірақ соңында тағы да Анна күйіп қалды. Енді бір рет қателескен адам екінші рет айранда да өрлеп ішеді дейді ғой. Неге мына жақта тағы да Аннаға не айтып Батырға? Мен жауап берейінші. Тағы да сезімін білдіріп жатыр. Неге дұрыс емес қой қыздар? Жазира, мен жауап берейінші. Себебі мен ешқашан көкірегімді көтермей махаббатқа келгенде. Любой, мен егер жақсы көретін болсам, маған бәрібір адам не дейді, кім не ойлайды. Мен өзім ішімдегі бар, соны айтам. Егер күйсем кем, бұл өмір. Өмірде біз, егер сен рисковать етпесен, ештеңке болмайды. Рисковать етпесен, ештеңке болмайды. Дұрыс емес, өзіміз бере алмайды ғой. Сол үшін ертең соңында олдар бетке баспайды емес, бетке басады. Сол кезде көресің, сен өзің бірінші сезім білдіргенсің, ты сама виновата деп шығады. Жоқ, мен виновата деп ойлайсың, жүгіргенсің деп шығады олдар. Жоқ, Жазира, айта салайыншы, пожалуйста. Сен айтып жатсың ғой, қақта сендердің реакцияларын деп. Сенде реакция осы уақытқа шейін болды ма? Және де тыңдап ал до конца. Сен қашаннан бері үрлеп ішіп жүредің? Сен үрлеп іш деп айтатындай. Шайыңды қай уақыттан бастап үрлеп ішіп жүредің сен? Бір басқан қателікті қайта-қайта басатын мына жерде сендер емессіңдер ма? Бетіне басып керек емес, сендердің беттеріңе басқанда менің бетіме баспаңдар деп шығасыңдар. Болса, мына жақта ешкім бетке баспатқан жоқта, просто мына жақта қыз баласы болғаннан кейін, неге Анна өзінің бірінші сезімінді білдіріп жатсың деп айтып отыр. Мен сол үшін шығындар жасырмын. Біз ортадамыз, ол сөйлейді вообще-то. Жоқ, мен сені қолдайын деп тұрма. Қолдасын ол айтты ғой, жоқ, мен сені натам деп айтқанда не кетеді, басыңды алып алама. Или сенің бір сатын авторитетін түс қалама, сен ішіндегі бар дүниені айта білсең. Жоқ, намекпен жеткізуге болады, бірақ мен бірінші ұнаттым, мен бірінші айттым оған деген сияқты. Дұрыс емес, мен өзіме ол нәрсе ұят болып көрінеді. Жоқ, лучше, Жазира, мне кажется, сен ішкі сезіміңді айта сал, ертең айтамай қалсаң, сосын іштей өкініп жүресің. Неге айтпадым соны деп. Мне лучше кажется, айта салған дұрыс сол сезімді. Батыр айттың ғой, басыңды біреу кесіп алама, ұнатам деп айтсаң деп. Онда не үшін жасырынып кездесіңдер, не үшін автобусқа отырып бұрышқа кетіп қалыңдар, не үшін халықтың алдына шығып айтпаңдар? Міне сол күн туды ғой қазір. Иә, бірақ мына жерде Жазираның айтқанына онда тұрған не бар деп жатсыңдар ғой, статистика бойынша бірінші қыз сезім білдірген арақатынастардың 90% негізі қызды тастап кетеді. Ол шындық. А біз 10%-міз, которыми қызды тастап кетпейтін. Мүмкін Анна қызығушылықпен, жас қой, құмарту қызығушылықпен саған сезімін білдірген шығар. Сен де қабыл алған шығарсың, бірақ мен білмей, мен саған күдіктенем қандай мақсатта, потому что сенің үйіңнің ішін мен нормально қабылдайды деп ойламаймын негіз. Сен ойламайсың. Құрметті Кумысай. Сен де уақытша сияқты. Құрметті Кумысай әпке, статистикаларды қай жерден аласыңдар? Мен де бір қарап жіберейінші статистикалық қай жерде. Мейірбектен сұрам, Мейірбек. Мен де Жазираға айта кетейінші, Венера ханым. Қарашы, Айсажан, байқадыңыздар ма? Қатысушылар батыр айтады, сол күн бүгін туды дейді. Ол күн бүгін туған жоқ. Мен саған айтайын. Ол әрдайым сіздерде сол мүмкіндік болды соны айтуға. Редакцияға кіріп, осындай жағдай орын алды. Сезіміз бар дегендей. Айтшы, Анна. Батыр. Бірақ ақпарат айқындалғаннан кейін барып, сіздерге мойындауға тура келді. Дұрыс қой? Е, дұрыс сіздерге. Верена ханым, сұрақ қойсам ба ма? Батырға сұрақ қойғым келіп тұр. Жалпы Аннаның жетім қыз екенін, жаңа ата-анаң сол нәрсеге қандай көз қараста өзің? Қарсы болмай ма болашақта бір? Жоқ, болашақта біз бұл өмірде тағдырды таңдап алмаймыз ғой, және де мен болашақта ата-анам Аннаны жақсы қарсалады деп ойлаймын, себебі әрбір жан, әрбір адам бұл өмірде бақытты болуға лайықты, хоть сен ажырасқан бол, хоть сен екі балаң болсын, хоть сен жетім бол, любой әрбір адам, былайша айтқанда, өмірде бақытты болуға лайықты. Аннаны білеміз ғой, жақсы қыз екенін, жалпы осы аяқта артық іс-әрекетсіз жүр ғой, бірақ болашақта Анна, сені батыр тыстап кетті дегенге ешкім гарантия бере алмайды. Тыстап кетпейді дегенде де ешкім гарантия. Қайдан білесің, мүмкін біз ертең үйленіп кететін шығармыз. Ол да вариант. Бұл жерде болашақты ешкім білмейміз ғой, и Аннадан сұрақ қойым келіп тұр, Венера ханым. Мен махаббатқа келгенде көкірегімді, қырсығымды көрсетпеймін дейді ғой, бірақ именно осы жерде отырған ақыл сол үшін кетпеді ме? Қырсық деген жоқпын. Мен айттым, өзімнің сезімімді білдіруге мен көкіректеніп, мына жақта ой мен қызбын ғой деп айтпаймын дедім. Бірақ сен тура сол сөздерді айттың ғой ақылға. Жоқ, ақылға мен бірінші мында үміткер болып келгенмен, ақылға сезімді әрқашан айтқанмен, вообще ақыл туралы неге айтамыз? Мен ақыл туралы айтқым келмейді. Батыр айтпай қойшы ол туралы. Мен ақыл туралы мында вообще сөйлегім келмейді. Жетімдер туралы ештеңке айтпауларыңызды сұраймын. Анна кінәлі емес, ол балдар үйінде өскеніне. Батыр басынан бастап білді, что ол балдар үйіне өскен, сол үшін оны қабылдады. Ешкім кінәлап жатқан жоқ. Мен Батырға сұрақ қойып кеткім келеді, қазақ халқында енді. Қазір қоясың сұрағыңды. Анна, осы сұрақ бойынша сөйлесіп едіңіздер ме? Кім туралы? Жаңағы Самғаттың қойған сұрағы бойынша. Жоқ, әлі сөйлеспедік. Алдағы уақытта сөйлесеміз, ол, конечно, ойда бар, жоспарда алдағы. Просто кішкене қазір енді біз ортаға шығып енді былай официально таныстық болатқаннан кейін ол... Сөйлеспедік дегенде жоқ, сөйлестік. Мен өз анам туралы айттым, қандай кісі екен. Жақында өзім анам туралы тағы да жаман ақпараттар келді деп айтсам болады, сестрам жағынан. Мен айттым, мен ертең ұялатын болам дедім. Егер де менің атанам, сен атанамен құда болатын болса, мен өз анамнан ұялам деп айттым. Себебі менің анам, себебі... Заткнитесь, а? Себебі менің анам қазіргі сәтте өзін ұстай алмай жүр, ішімді кішіп кетті қайтан. И қазіргі сәтте менің әпкем оны таба алмай жүр, үйде 4 күн қонған жоқ, қайда екен біз білмейміз. Бәрі жақсы ма? Қаншақты жиі байланысқа шығып тұрушы едіңдер, Анна? Шықпаймын. Осы уақытқа дейін? Сестра мен жақында ғана араласа бастадым, анамен шықпаймын. Ес түсі жоғалып кетті ба 4 күн бойы? Я, үйде жоқ просто. Мүлдем? Осындай болған беді осыға дейін? Бірінші рет. Аман ба? Бүгін әпкем заявление жазуға кетті. Кеше хабарласқанбыз, кешке қарай біз шыққан кезде маған әпкем хабарласты. Айтты, осындай жағдай болып жатыр деп. Мен айттым, неге ондай бірінші рет болып жатыр ма? Мен өзім таң қалдым, себебі мен онша қатты араласпаймын. И әпкем айтты, бірінші рет болып жатыр, үйде 4 күн қонған жоқ, телефонын алмайды, мен білмеймін қайда кеткенін. Мен айттым, барлық көршілерден сұрадым ба дедім, ешкім оны көрген жоқ деп айтты. Сол январь бойы... Ал мүлдем ішімдіктен бас тартқан жан бені? Иә. Шамамен қанша уақытты? Ұзақ болды, ішпегеніне ұзақ болды. Қанша жыл шамамен? Мен нақтысын білмейді екен, бірақ Андай праздниктар болгон кезде, мероприятиялар болгон кезде гана андай коллегалар мен барат енді тойлайтын. А былай күнде шеттеп мен ешқашан айта алмаймын, олай көргенде жоқпын өзім. Бірақ осы қаңтар айында әпкем мен сөйлескенде, алдында 6 сағат бойы сөйлескенде анамның ішіп кеткенін айтты. Және де себебін айтқан жоқ па еді? Себебі ол сондай бір түрлі адамдармен араласып кетті. Демек, қасындағы ортасы әсерін берме? Ортасы бізді балалар үйіне тастаған себебі де сол. Бұрында жаман ортаға кездестіргеннен кейін ішіп кетіп бастаған. Енді сол әдетін қайтан алды ма білмеймін, бірақ шыны керек, мен анамен бұл жақта отырғанда онша қатты сөйлеспегенмін, бірақ түсінбеймін да, білет та анам осына отырғанды. Анна, қараш, соңғы қоңырау шалғаны қашан болды анаға? Әпкеңе емес, анаңа? Иә. Күздің аяғында ғой деймін, күздің даже ортасында ма, бір білмеймін, бір тақырып болған. Сол кезде анам маған жылап звондаған, неге біз жайында айтасың деп. Оған себебі одноклассниктары айтқан, сен балалар үйінде ма не деп. Ол айтпаған ғой ешкімге. Содан кейін оны жазғыра бастағаннан кейін анам маған мені кінәлады осыны айтқаным үшін. Бірақ әпкем түсіндіріп айтты, енді ол оның өмірі, ол өзі білет, не айтса да шындықтың бәрін айтып отыр ғой енді деп. Анам жынданып енді басылғаннан кейін маған хабарласты, түсіндірді. Мен енді басқалар білмейді ғой, сен енді халық алдында отырсың, маған ұят дегенде мен айттым, енді мен не істеймін дедім. Ал сол енді қазіргі таңдағы іздеу барысына өз үлесіңді қосып көмекке шығуға дайынсың ба? Әрине дайынмын, бірақ әпкеміз екеуміз не істеу керегін білмей отырмыз. Кеше де айттым, қаяқтан іздейміз, не істейміз, мен білмеймін деді. Мен жазамын, енді өздері іздестіріп көреді, бірақ мен не істерін білмейді. Венера ханым осы Аннан айтатқан сөзіне байланысты Батырға сұрақ қойып кетейінші. Батыр негізінде енді барлығы білетін шығар, барлық нәрсе қан арқылы келеді ғой, и баланың бойына 80% қан ол ананың қаны. Сен ертең қорықпайсың ба? Осындай өмір өздерінде қайталанады деп. Сосын қазақ халқында әрдайым текті қызды алғысы келеді ғой. Ата-анаңның көзқарасы қалай болады ертең? Анна өзінің анасын қабылдай алмай жатқан кезде сенің мамаңды қалай қабылдайды? Тексіз қыз болашақ ұрпағыңа қандай тәрбие бере алады? Жоқ, ақынжен сұраған жауап беріп кетсем, осы күнге дейін Анна ортада жүрген кезде айтатын еді ғой, мен всегда болашақта қазақ отбасына барым келеді деп. Және де мен жаңағы сіздің айтқан сөзіңе мүлдем келіспеймін. Мен Аннаның сіз жаңа айтып отырсыз ғой енді текті емес деп, ондай қылық әрекет істеген жоқ. Мен ойымша Аннаны мен анама жақсы жағынан көрсетемін. Ол және менің қолымда, егер мен Аннаны жақсы көрсем, мен в любом случае анама оны жақсы жағынан көрсетемін. Бірақ Ақкенжеге сразу сұрақ қойыншы, Венера ханым. Ақкенже, неге сен бұл жерде отырып біреуіне бетінен басасың? Сен балаң қайда? Неге оның қасында емессің? Мен балам өздерім қасымда. Отырсың мына жерде байыз деп, бірақ басқалардың тәрбиесі туралы айтасың. Неге олайсың? Менің қыздарым анамның қасында. Ақкенже ханым, біреуге пікір айтқанда өзіңізді ойлаңыз, жарай ма? Қоғамдағы бар мәселені айтып жатырмын. Айсажан, екіншіден, менің анам ішпейді. Ол ішуде мәселе емес, Ақкенже. Сіз күніне сайын осы жерде отырасыз, байызде балаңыз сізсіз өсіп жатыр. Ребенок без матери растет, түсінесіз ба? Алкоголизммен страдать ететін жан ұямды адамдар жоқ. Бірақ сіз бәрінде балаболизммен страдать етесіз ба? Сен сияқты қыстырылыспаймын, Айсажан. Ақкенже, но ты страдаешь болезнью похуже, балаболизм деген. Отырып на жерде бәріне жаман пікір айтып, ауыздан боқ шығады ғой ауыздан, Ақкенже. Ақкенже, қараңызшы, мысалы, сізде анаңыз ажырасқан және сізде ажырасқан сол сияқты айтып тұрсыз ба? 80% анасынан тарайды деп. Жоқ, неге? Неге сен олай айтып жатсың? Салдың айтыңыз ғой, менің де анам ажырасқан, әкесі өсіп кетіп, сіз де ажырасқан. Ол генетика емес қой. Бірақ негізінде тектілік деген ол үлкен ұғымда тектілік деп болып. Мысалы, ата-анасы бар адамдан ол кезең... Сен, Ділбар, шақ көбірек оқышы, пожалуйста, ана хиджаб шешіп, киеп, на жақта неше түр нәрсені істегенше... Хиджабтың қатысы не болады жерге? Генетика мен тағдырдың екі нәрсе екенін біліп ал, бірінші жарайды ма? Бұл жерде айтылып жатқан дүниелер, Батыр, мынандай нәрсе ғой. Қазақ ата-бабамыздан бастап тектілікті сақтап келе жатқан халықпыз. Және де қазіргі сәтте жоқ деген не? Қазіргі сәтте жоқ. Қазіргі сәтте жоқ. Қазіргі сәтте жоқ. Себебі мен айтып тастайын, өтініш сосын айтасыздар. Өтіршісіздердің. Өлет бірінші тектілікті мағынастайтыншы, мағынасын. Басқа ұлттарда қарағанда біздің айырмашылығымыз, біз тектілікті осы уақытқа сақтап келген және сақтайтын халықпыз. Және де Батыр, бұл жерде саған келген сұрақ, сен енді ата-анаңмен анда туралы сөйлестің ғой, дұрыс қой. Сол кезде сенің ата-анаң тарапынан, балам, түсінемін, бұл енді махаббатшылар, бірақ бізге де текті жердің қызы керек еді деген. Неге өйткенде үлкен кісілер, біздің ата-бабаларымыз, әке-шешелеріміз текті жердің қыз алып, уже ет үйренгеннен кейін бұл дүниелерді қабылдау қиын болады. Осы нәрсені біз айтқымыз келіп тұрған. Тектік жақта өскен адамдар да, толық отбасында шыққан адамдар да, алқаштар да болады. И қашаннан бері алкоголизм ДНК-мен фильтрация ететін болды. Өте ауыр сұрақ. Өмір сыйлаған, жамандыққа қимаған, ана деген ана. Ортада Батыр мен Анна. Батырға ауыр сұрақтар қойылып отыр. Анна? Бағана ақкенже айтты ғой, қанмен беріледі ма деп. Адамның өмірі өз қолында дегенге мен сенемін. Егер де мен оған жол бермейтін болсам, ол бәрі менің қолымда. Және де соңғы менің мына жақта позорым деп айтсам болады. Шыққаннан кейін мен ішімдікке өзім жақындап жүргенім жоқ. Көп өзіме зиян келтіретін заттардан ары жүрмін. Себебі мен болашақта дені дұрыс бала туғым келеді, және де отбасымның ондай жағдайға келмеуін қалаймын. Сондықтан анамды жамандағым келмейді, бірақ қалай бар солай айтқым келеді. Қандай анам бар екенін көре тұра, мен ондай ана болғым келмейді. Ертең өз баламды балалар үйіне де тапсырғым келмейді. Керек болса 10 баласын туып берем, сөйтіп жүрем. Жалпы мына жерде барлығы ақкенжен жамандап жатыр ғой, бірақ құрметті қатысушылар, тектілік пен тәрбиені шатастырып алмаңыздар. Тектілік деген біздің сонау жеті ата деген қазақта не үшін айтылған? Тектілікті сақтау үшін айтылған. Ал тәрбиеге келетін болсақ, ол әр отбасында берілетін өзіндік миссиялары. Сондықтан да мына жерде біздің батыр бабаларымыз қаяқтан шыққан? Тектіліктен шыққан. Қазақта жақсы сөз бар. Тектілік тұқым қуат деген. Сол үшін менің атанымда мысалы тікелей айтылады. Тікелей айтады. Бізге текті жердің қызы керек деп. Неге? Өйткені біздің өзіміз текті жердің әулеті болғандықтан, бізге мысалы өзімізге лайықты текті қыз керек дегенсек. Неге? Өйткені тектілік бар жерде ғана елге еңбегі сіңген ер азаматтар ғана дүниеге келеді. Сол үшін қазақ сол дүниені байындаған болады. Мен ойымша Венера ханым, өйткені қандай мен дұрыс сынатынан болсам, значит это сверху вниз деген поколение жүратқан нәрсе ғой сынатқан бойынша. Бірақ именно осындай кішкентай балдар могут разорвать цепь эту, бесконечную цепь десем болады, Венера ханым. Бедный отбасында болады ғой, бедный алкаштар отбасында бір бала болады, алтын балашы сол бәрін жоғарға көтеретін. Мен ойымша сондай жағдайға жететін уақытымыз келді. Сонда мен түсінген бойынша, сіздердің айтуларыңыз бойынша, ащы су ол да тектілікпен берілеме сонда? Онда неғып аннаға тисватсындар? Сен маман секілді ішіп кетесің, болашағын сондай болады. Ол сонда тәрбиеле өздерін айттындар ғой, туған ана емес, тәрбиелеген ана дедіңіздер. Балдар үйінде бізде жақсы тәрбиеледі. Сол себептен Анна өте тәрбиелі қыз деп айтам. Тектік жағынан енді не қалайсыздар орыс адамнан, типа, жеті ата бабанды біл деп отырсындар ма сонда? Жоқ, сіздер мүлдем, мен жауап беріп кетейінші. Ортада Батыр отырғаннан кейін ол сұрақ қойылды. Мен түсінемін, егер де Анна райымды таңдаса, я мен ешкімге айтпас едім, өткені райым өзі де алдында айтты ғой, мен қызықпаймын, маған бұл қызық емес деп айтқаннан кейін, енді ортада Батыр отырғаннан кейін мен айтып жатып, мен сол сұрақты қойдым. Сонда мен түсінбедім, мен сонда орыс болып, мен сонда қазаққа үйленбеймін ба? Сонда мен қанша рет мына жаққа шыққан сайым, сон бетіме басырасыздар. Мына жақта манажанда отырады ма, орысың деп мен түсінбеймін. Мен сонда орыс болғаныма кінәлім ба? Мен енді не істеймін, мен барып қанымды ауыстырайын ба, қазақ қанын құяйын ба? Мен вообще түсінбедім. Сен кінәлі емессің, Анна, мен мына жерде түсіндіре кетейінші, тектілік дегенге не үшін қарайды? Қара, текті отбасыларда негізі баланы тастатқызуға жол бермейді. Сенің әкең тастатқыз, бірақ сен оған кінәлі емессің, сразу айтайын. Бірақ тектілік болмаған жерде не пайда болады? Қатыгездік пайда болады. Қара, сен қазір 4 күннен бер анаң жоқ, сен эфирге келіп жүрсің, спокойно қабылдап. Менің анам жоқ боп кетсін, или біреудің анасы жоқ боп кетсін, мына жерде спокойно отырмайды, аспанды жерге түсіп, іздей бастайды. Себебі сіз ол ананың қасында болғансыз, Күмісай, мен ол ана махаббатын көрмен, для меня мен басында айтыркем, ол менім тәте, просто тәте сияқты мен үшін. Бірақ мен қазір тоже уайымда отырмын, бірақ мен уайымды көрсетім келмейді. Әпкем анама жақын болғандықтан, әпкем больше переживает. И мен әпкем бар кезде мен енді үйтіп, әпкем переживает етіп, іздеп жүр, мен хабарласамын, сол главный ғой. Мен вообще ой жоғалса-жоға берсін, сама иди, ищи деп отырған жоқпын ғой менде. Күнде хабарласам, кеше ғана оны мен білдім үйті. Мен түнде барып, саялға барып, мамамды земейтін шығар менде. Вот көрдің ба, осының арқасында сенде осы қатыгездік пайда болды. Сен кінәл емессің, бірақ ол пайда болды, қатыгездік кінәл емес. Мына жерде қайсың аналарың жоқ, кетсіңдер спокойно, эфирге келе аласыңдар, келе алмайсыңдар. Оған Анна кінәл емес, кінәл емессің, бірақ сондай әрекет, сондай қасиеттер адамда пайда болады. Ертең енесін қабылдайды, қалай қарайды, осындай нәрселерге спокойно қарайтын болады. Бұның барлығының түбі неде? Тексіздікте. Ене маған қызым сияқты қараса, мен енеме үйтіп қарамаймын, еме деп қарамаймын. Маған анам сияқты маған қарап отырса, мен де оған қыз сияқты лайықты болып отырамын. Иә, бірақ сен қара, о ене бәрібір ана болмайды, ертең сен келін боласың. Ол по-любому сенің үйдегі жақтан бытовухада саған бетіңе басылады. Бетіңе басылған кезде сенде осы мінез шығып кетеді. Сен оны қала-қалама шығып кетуі мүмкін. Сондықтан біз батырдан сұрап отырмыз, қалай қабылдайсың оны деп. Күмісай, біріншіден батыр басында, есі өтірік айтпасам, бірге тұрамыз деп, ата-енемен бірге тұрамыз деген талабы жоқ еді. Және де ертең менде енемнен бөлек тұрамын, бірақ керек кезде мен көмек керек болатса, енеме мен барып көмектесемін. Мен айтып тұрмын ғой, анадан жылулықты көрмегенді мен батырдың анасынан көрсем, неге мен оны анам ретінде санамасқа? Сен санауы мүмкін. Тәтіш, айта кетейін, неге алдыға кетіп атсыңдар, мен жаңа Ақкенжені түсінбей отырмын. Сен қалай қазақтың екі жігітін бір-бірімен салыстырып, Райымбекті тексіз қылып қойдың бұл жақта? Ол рөлін әкесін таныма білмеген үшін сонда кінәлі ма? Сонда сол үшін тексіз ба? Неге сен өйтіп? Мен айта кетейін, Ақкенже, айтып алайын сөзімді аяқтап. Осы жердің королевасың ба, жігіттер тексіздіктіге сен бөлетін, сен кімсін ойтып Райымбекті төмендететін? Я емес, сен ойтып айтпа Райымбекке. Білмесеңіздер, кешіріңдерші қыздар, мен кінәм жоқ ода. Біз білеміз тектіліктің екен. Миларын развивать етіндер, дәстүрлер туралы оқыңдар, содан кейін сендер де білетін боласыңдар. Сол сендерге де сондай мәселе қызық болады. Мен қазір қойған сұрағымнан бөлек, батыр неге жауап бермей отырсың? Құсырақ, сенде бір жауапкершілікті алсашы өзіңе. Мен көп сөйлемеймін, мен көп сөйлеген орнына іспен дәлелдейін келеді. Көп сөйлейтін кезің батыр. Жоқ, Ақкенже, мен саған бұл сұрағыңа жаңағы басына жауап бердім, және де сол жауаптан мен тұрамын. Ақкенже, мен айтамда, тегімді білмейсің, мен тегімді білемін, мен Викторовнамын, мен атамды, әкемді білемін. Жоқ, Ақкенже, мен айта кетсем болама, сен Райымның алдында сен өзің сөзіне жауап бер. Біреуді тексіз деп айтып қойып, қандай сен жала жауып отырсын оған? Бірақ, Мариям, бұл Ақкенже қарашы? Оның жеті атасы бар, әкесі бар, қазақтан шыққан жігіт, сен қалай оны тексіз? Мариям, жаным әшейін, бұл сұрақ сені ғана мазалап отырған секілді. Себебі Райымбек айтарың бар ма Ақкенжеге? Жоқ, эфирда өзі айтты. Бұл жерде Мариям сен үшін шыр-пыр болып отыр, сен ештеңе айтқан келіп отқан жоқ. Венера ханым енді по факту нәрселер айтып отыр деп ойлаймын. Расында мен тегімді білмеймін, ол рас, мен мойындадым, осы жерде айтқан болатын. Енді мен оны айтты екен деп мен соншама несе алмаймын ғой, ренже бере алмаймын. Ол рас, халықта жазып жатыр, маған тексізсің, надансың, сөйтіп айтып жатыр. Я мен тегімді білмеймін, енді мен істеуім керек. Дегенмен андай тексіздің көрсеткіші емес қой. Себебі сен өзің білгің келмейді ғой, Райымбек. Я мен өзім білгім келмейді. Сенің әкең бар, туысқандарың бар. Мен де 29-ға толады екенмін да, болса ақпан айы 27-сі күні да. Бірақ енді осы күнге дейін білмегеннен кейін және қызығушылығым болмағаннан кейін, мен 29-ға келіп басыма тас түскендей, мен тегім керек деп айтпайды екенмін. Себебі кезінде енді ешкімге керек болған жоқпын, тек анам мен туысқандарыма, нағашы жақтарды керек болдым. Дәл қасымда болған адамдарды мен көбірек бағалаймын, Венера ханым. Сондықтан әрдайымда маған көмектесе алатын, мені қолдайтын адамдардың қасында мен ол кісілерді мойындай аламын және соларды мен мақтана аламын. Райымбек, қарашы, 29 деген өмірінің жарқырап бастаған сәтінің білмеймін бастамасы деп айтайықшы, жасың бір сонау кәрі шал болсаң бір жөн айтатындай, ештеңе қызық емес маған дейтіндей. Райымбек, өзің болашақта ұрпақ сыйлайтын бір жанға ер азаматсың ғой. Алдында да айтқан еді қой соны. Қанша күн өтті шамамен, сол қызығушылық әлі ішсе пайда болған жоқ па? Жоқ, мен ішінде ештеңе пайда болған жоқ, шын айтам. Себебі ол нәрсе мен үшін ауыр тиеді және мен өмірлік маған қиыншылық келтірген жоқ ешқашанда. Тек осы бағдарламаға келген кезде жаңағыдай сұрақ болғаннан кейін жауап берген болатынмын. Алдағы өмірде мен мысалы нағашыларымның аттарын айтып жүре беремін, мысалы. Ал мысалы сол кезде нағашыларың сенімен байланысқа шығып, жоқ әлде анаңмен осындай жағдай эфирде қозғап жатыр екен, болыпты. Өзің айттың ба деп анаңмен сөйлестің бе? Негізі анам мен әжем эфирден кейін хабарласқан болатын, және румда. Әжең не деді? Румда айтып берді негізінен, қандай екен өздері естеріне түсіп айтқан болатын. Бірақ мен үшін бар ғой, прямо сол ақпараттарды білу ондай қатты маңызды болмады, шын айтам. Ал демек бүгін демізбе бірнеше күн бұрын ба білдің руыңды? Я осы 29-ға толмастан бұрын 28 жасында бірінші рет біліп жатырмын руыңды. 28 жыл бойы мүлдем білмеген руыңды? Руым? Руымды айтпаймын, руымды 5 миллионға айтам тихана. 5 миллион төлесін айтып берем. Басынан айтшы, Райымбек. Руымды білу үшін 5 миллион берсін, сол кісіге айтам. 5 миллион теңге біреу беру керек, саған сен өз руыңды айту үшін ба елге? Мысалы, кім беру керек? Енді мен 28 жыл бойы ол руымды білмеген екем. Енді біліп жатырмын 28 жасында. Ол бірақ қуанышты жағдай сіз үшін ғой, Райымбек? Жоқ, мен үшін емес, мен ол ақпаратты іздеп. Райымбек, ол ақпарат кімге керек деп ойлайсың? Халыққа қызық екен, сол халық төлесін. Жоқ, халық төлесін дейді. Райымбек бір үлкен интрига қалдырды. Бұл құпиясын ашады ма, ашпайды ма? Оны алдағы уақытта білетін боламыз. Егер де сіздерге бұл ақпарат қызық болатын болса, көре жатармыз алдағы уақытта. Салыстыратын болсақ, тек-текпен жүретін Ақкенже мен Типа тексізбен жүретін Райым болса, Венера ханым лучше Райым сияқты болған дұрыс, мен ойымша. Анна саған мына жерде не деген керемет пікір? Мә, Айсажан, прям күшті. Венера ханым, айта кетейінші, бұл жерде қазір менің ашу ұзамды келтіріп отырған. Батырдың сен осылай күліп, ыржандап отырғаның. Қыз саған сезімін білдірді, өзі бастап. Қыз саған барлығын бірінші жасап жатыр. Қазір де Анна барлығына жалғыз өзі жауап беріп отыр. Батыр, неге сендерге осын шақты қиын жауапкершілікті мойындарыңа алып, осы жерде қыздың орнына сөйлеу. Жауапкершілікті спен алады, мен оның бәрін спен дәлелдеймін. Бірақ қазір сен қызында жүрде жылап, барлығына ақталып отыр, сен неге ақтамайсың оны? Жоқ, сен мен артымда тұр, я, мен сен еркегінмін деп айтуға қиын ба? Мен себебі білем, айтылатын пікірдің бәрі Аннаға дым қатты жоқ. Мен үшін Анна жоғарда, және де сіздерің айтқан бір пікірлеріңіз Аннаға вообще тең келмейді. Жазира. Мен сұрақ қойып кетіп салсам бола ма Аннаға? Мына жақта айтып жатыр ғой, қатысушылар, сен тексізсің деп. Мына жақта қатысушылар ешқайсысы саған туыс емес, ешкім емес та. Бірақ ертең сен Батырдың үйіне келін болып түскен кезде, Батырдың туысқандары саған да туысқан болып келеді. Сол кезде соның туысқандары саған ауыр батырып, Анна, сен тексізсің дегенде сен қандай состояниеде боласың? Мен оларды тыңдамаймын. Неге олар сенің туысқандарың ғой? Себебі ертең үйленетін жағдай болғанда айт. Неге сен үйтіп айтып атсың қазір, то, что менің туысқандарымды, яғни енді сөйтіп тексіз деп айтаттайып, неге сен қандай ойым бар? Мен болашақта, мысалы деп атсың, жарайды, біздің болашақта екеуміз махаббатқа ешкім араласпайды, және мен ата-анам араласпайды. Біз екеуміз бақытты болашақта боламыз, және де ол біздің екеуміздің арамызда. И это никого не должно волновать. Я негізі айтатын адам табылады, сен туысқандарың, мысалы, 20 туысқаның болса, біреуісі табылады. Сенің сезімің жоқ дегенің белгісі болып тұр, түсінші сен сол нәрсені. Просто так, ұнату деген нәрсені сен қазір таңда білдіріп тұрсың. Жоқ, мен жаңа ортаға шыққан кезде басында айттым, то, что мен Аннаны жақсы көретінді, мен оны алдында айттым, кешеде соны тағы да түсіндім деп айттым, егер мұқият етсеңдер. Жоқ, сен маған келген кезде өткен айтшы, осылай қыздың намысын тапталып атқан кезде сен маған таптайсың қыздардың намысын. Қалай на жерде сен қазір Аннаны, қалай дедің жаңа сен, намыс дедің, намысымен Аннаны қалай төктім қазір? Сен неге қорғамайсың, сен жақсы көрмейтін солай білдіріп отырсың, просто так. Мен қазір істегенімсіні моймен көтеріп, ортада отырым Аннаның қасына, дұрыс па? Таныстық болып жатыр. Жоқ, шыныңды айтып осы жерде мойна, сен просто так, ұнату мақсатында сен оған жаның ашығандықтан Анна сезім білдіріп қойды осаған. Сен Аннаның көңіліне қарап, просто так, сөйтіп жақсы көрем деп айта салған сияқтысы мен ойымша. Қандай ауыр ортада Батыр мен Анна жобадағы тағдыры қандай болмақ деген сұрақ. бірнеше күннен бері көрермендердің жазып жатқан хаттар бар, Анна. Қатысушылардың білдіріп жатқан наразылықтары бар. Кейбір жандар айтады, жастарға мүмкіндік беру керек пе, себебі махаббат айтып келмейді. Бірақ қулықпен басталған махаббат па, ешкімге айтпай басталған ба, бірақ сонымен қатар айыбы болу керек пе деген сұрақтар. Бірақ қалай айтсам болады, бүкіл махаббат хикаясын айтып беріп отырсыздар ғой, қалай басталды, қашан басталды. 3 минуттық видеоларыңызды түсіріп кепсіздер, күнделікті өздеріңіздің маршруттарыңызды. Білмеймін, Анна, шешім саған берілетін болса не істеу керек? Шешімі маған болса, кінәлі адамдарды жазалау керек пе, кешірімді болу керек пе? Мен біреуге не істегім келмейді, мен ешқашан ондай жақсы көрмеймін, біреу былай істеді ғой бізге неге де. Бірақ бұл жақта мен сөйтіп айтқым келіп тұр, себебі жалғыз біз ғана емес, бұл жақта отырған адам көп. И олардың мысалы нелері болды, мысалы ақпараттары қанша шығып атса да, олар қателіктерін енді білмеймін, түсінбей, сіздер қанша кешірім берсеңіздер түсінбей істеп атты. Ал біз енді бұл жақта батырдың сезіміне кепілдігің бар ма? Сезінесің бе? Осы менің болашақ ер азаматым деген. Шынымды айтсам, Венера ханым, мен бірінші рет сондай нәрсені сезім тұрмын, себебі мен өзім әрқашан өзімді ғана жақсы көретін отношенияда. Ал бұл жақта мен батырдан шынымен де мені жақсы көретін сезінемін. Бірінші рет менде взаимное отношение болғандықтан, білмеймін, мен батырға толықтай сенем деп айтам. Және де мен Аннаға сенем, болашақ жарым ретінде көре алам. Құрметті көрермен, батыр мен Аннаның мәселесі қандай болады, сонымен қатар шарт қоямыз ба? Осы жұпқа келгенде сіздердің, жалпы білмеймін, қатысушылардың да ойын естіп жатырмыз. Қазіргі таңда сіздердің ойларыңыз өте қатты біз үшін маңызды. YouTube желісіне жазып өтсеңіздер, бұл жұп не істеу керек? Жобада Анна кету керек пе, жоқ әлде батыр кету керек? Екеуі де қалу керек пе? Бұйырса, алдағы уақытта, келесі апта, дүйсенбі күні нақты бір шешімін шығаратын боламыз осы жұпқа байланысты. Сіздердің үлестеріңіз, айтылған сөздеріңіз, комментарийлеріңіз біз үшін өте қатты маңызды. Шешімді бірге қабылдаймыз деген сенімдеміз. Ал сіздердің тағдырларыңыз енді алдағы уақытта белгілі болады. Қазір махаббат хикаясын арғарайда жалғастырып, әдемі видеоларыңызды түсіріп, махаббаттарыңызды барынша жақсы жағынан көрсетуге, қамқорлықтарыңызды білдіртуге тырысыңыздар, орындарыңызға жайғасаңыздар болады. Рахмет.